Жоғары Еуразиялық экономикалық кеңестің келесі отырысы Қазақстанда өтеді. Алдағы жылға жоспарланған бас қосу Еуразиялық экономикалық одақты құру жөндегі президентіміздің идеясының 25 жылдығына орайластырылады. Бұл туралы бүгін Санкт-Петербурда өткен Жоғары Еуразиялық кеңестің отырысында мәлім болды. Жиында елбасы ұлттық мүдделерді ескеру, мұнай газ нарығында тұрақты саясат қалыптастыру сынды бірқатар бастама көтерді. Рет-ретімен тілшіміз Рауан Мыңбаев баяндайды. Бұл мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың биыл Ресейге жасаған алғашқы сапары емес. Жыл басынан бері елбасы солтүстік көршіміздің Сочи, Мәскеу, Қазан қалаларында болды. Дегенмен осы жолғы Санкт-Петербург сапарының мән маңызы зор. Себебі мемлекет басшысы үшін Еуразиялық экономикалық одақтағы әріптестермен атқарылған жұмыстарды саралап, алдағы бағыт-бағдарды айқындау міндеті тұр. Жоғары Еуразиялық экономикалық кеңес отырысының Санкт-Петербургте өтуі де бекер емес. Бұл шаһар Астана, Алматы, Минск, Бішкек және Мәскеу секілді интеграциялық ұйымның саяси әрі қаржылық орталығы. Негізі 18-ші ғасырда қаланған қала ауқымды жиынға тыңғылықты дайындалған. Әсіресе қауіпсіздік басты назарда. Себебі Санкт-Петербургте бұл күндері бір емес, бірнеше елдің президенттері бас қосып отыр. Биыл Еуразиялық экономикалық одаққа Ресей төрағалық етті. Сондықтан Владимир Путин әріптестерін Санкт-Петербургтегі президент кітапханасында бар сән салтанатымен қарсы алды. Армения премьер-министрінің міндетін атқарушы Никол Пашинян мен Беларусь президенті Александр Лукашенконың ізін ала қазақ көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев келді. Кейін мемлекет басшылары естелік суретке де түсіп, кеңестің кезекті отырысын бастап кетті. Алғашқы басқосу шағын құрамда өтті. В мае этого года в Астане подписаны важные соглашения с Ираном и Китаем, которые создают основу для существенного роста торгово-экономического сотрудничества с этими странами. Активно ведутся переговоры по пяти приоритетным торговым трекам. Это Сингапур, Индия, Египет, Сербия и Израиль. Это говорит о большом интересе к нашей организации, и эти соглашения будут нам всем выгодны. В этом году нами проделана действительно масштабная по своему содержанию работа. Еуразиялық экономикалық одақтың жалпы ішкі өнімі биыл 2%-ке ұлғайды. Әлемдегі интеграциялық ұйымдар көшінде 31-ші орынға көтерілді. Жаһандағы экономикалық тұрақсыздық одақ жұмысының дамуына кедергі келтірген жоқ. Мәселен, Қазақстанда Ресей, Беларусь, Армения және Қырғызстанмен бірлескен кәсіпорындар саны 10 мыңнан асты. Кеден органдарында бизнеске арналған бір терезе қағидасы жүзеге асты. Енді Қазақстан тарапынан жаңа цифрлық бастамалар қолға алынып отыр. Мәселен, одақ елдері үшін ортақ еңбек биржасы құрылатын болды. Единые технические стандарты. 80-ден аса тауар түрлеріне арналған бірыңғай техникалық стандарттар енгізілді. Цифрлық жүйелер үшін нормативтік база қалыптасты. Келер жылға арналған одақ бюджет ұлғайып отыр. Валюталық қаржылық салада әріптестік артып келеді. Сол арқылы экономикамыз долларға тәуелділігін азайтады. Шағын құрамдағы кездесуде ортақ мұнай газ нарығын қалыптастыру мәселесі қызу талқыға түсті. Бұл бастама жүзеге асса, жалпы ішкі өнім көлемі артуы тиіс. Дегенмен мұнымен күн тәртібіндегі мәселелер толық шешімін таппайды. Соның бір парасын Беларусь президенті көтерді. Беларуське солтүстік шығыс көршімізден әкелінетін газ тарифі қымбат. 1000 текше метрге 130 доллар төлеуге мәжбүрміз. Ал Ресейде бұл көрсеткіш әлдеқайда арзан. Осындай олқылықтардың орнын толтыруға жетті деп ойлаймын. Алдағы уақытта Иранмен еркін сауда аймағын құру ісі аяқталады. Қазір тиісті құжат 5 мемлекеттің парламенттерінде қаралып жатыр. Бұдан бөлек биыл Қытаймен сауда экономикалық серіктестік орнап, арадағы алыс берістің артуына жағдай жасалды. Жалпы Еуразиялық экономикалық одақ алдында тұрған негізгі мәселелер тауар тасымалы, капитал ағымы, қызметтер және жұмыс күші. Төрт бағыт бойынша да түйіні тарқамаған түйткілдер көп. В целом мы идем, я считаю, уверенными шагами к достижению наших основных целей – свободному движению товаров, услуг, капитала и рабочей силы, о котором мы говорим на каждом заседании. Вместе с тем нам надо приложить дополнительные усилия для обеспечения полноправного функционирования Евразес. Первое. Надо завершить работу по давно освобождаемым документам, которые направлены на обеспечение движения четырех свобод – товары, капитал, услуги, рабочие силы. Это касается в том числе соглашения о пенсионном обеспечении граждан стран Евразес. Документ будет гарантировать гражданам тот объем прав на пенсионное обеспечение, который предусмотрен для резидентов каждой страны. Күн тәртібіндегі мәселелер 2025 жылға дейін шешілуі қажет. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев отырысқа қатысушылар назарын осыған аударып, өзара тауар айналымындағы кедергілерді жоюға шақырды. Бұдан бөлек жиында экономиканың негізгі салаларында зәкірлік жобалардың қолға алынатыны белгілі болды. Осы мақсатта одақ болашағы үшін жүзеге асырылатын жобалар тізімі бекітілмек. Айта кетейік, кеңейтілген құрамда өткен басқосуға бақылаушы мемлекет мәртебесіне ие Молдова президенті де қатысты.
Игорь Дадон одақ елдерімен әріптестікті арттыруға ниеттекен жеткізіп, ұсынатын тауарлар тізімін жария етті. Еуразиялық экономикалық одақты құру бастамасы алғаш рет 1994 жылы көтерілді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев сол ұсыныстың ортаға салынып, нәтижелі жүзеге асырылуына игі ықпал еткен бірден бір тұлға. Сондықтан жоғары Еуразиялық кеңес отырысында елбасының қосқан қомақты үлесі айрықша атап өтілді. Және келер жылдың мамыр айында елімізде президент идеясының 25 жылдығына орай ұйымның кезектен тыс отырысын өткізу жөнінде ұсыныс жасалды. Бұдан бөлек одаққа төрағалық ету міндеті Арменияға тапсырылды. Рауан Мыңбаев, Әлібек Әлиев, Дулат Ентебеков, Алмас Омарғалиев, Хасан Омарқұлов президент телерадио кешенінің көмегімен Санкт-Петербургтен.